Шымкентте қыл қалам шеберлерінің өнері жаңа деңгейге көтеріледі. Қалада алдағы уақытта алып галерея салынады екен. Орталық саябақта суретшілер бұрышы ашылды. Ашылу салтанатына қала әкімі Мұрат Әйтенов арнайы қатысты. Қалада халықаралық деңгейде танылған суретшілер көп, енді олар тасада қалмайтын болды. Себебі Шым шаһардың орталық саябағындағы суретшілер бұрышы ашық аспан астындағы галереяға айналмақ. Ну, керемет, бұл мына жердегі айтып отыр ғой. Әрбір бүгінгі күнде өнердегі салынғанның бәрі бір ғажайып сияқты. Мұндай суретшілер бұрышы қалада алғаш ашылды, жандарға тиісті көңіл бөлінуі. Жиын соңында ұлттық байқаудан жүлдері оралған шымкенттік оқушылар марапатталды. Енді олардың туындысы ЮНЕСКО-ның балалар әлемді суреттейді Қазақстан жинағына енетін болады. Жасыр Өчіматай, Али Малик, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.